Жанар жағармай бағасы тағы да арзандауы әптен мүмкін. Бұл туралы Қазмұнайгаз акционерлік қоғамы басқарма төрағасы Сауат Мыңбаев мәлімдеді деп хабарлайды BNews.kz. Жанар жағармай құнының арзандауы салдарынан біздің зардап шегіп отырғанымыз түсінікті. Бағаның төмендеуіне тұтынушылардың халықтың пайда көретіні анық. Нарықтық баға сондай болса, біз соған сәйкес жұмыс істейміз. Бізде одан басқа қандай таңдау бар? Бұдан басқа амал жоқ. Ішкі нарықтағы жанар жағармай бағасына қатысты болжамдар әкелетін болса, министрлік шекті бағаларды бекітетінін білесіздер. Алайда олардың деңгейін жанармай құю станцияларында реттемейді деген Сауат Мыңбаев жанармай құю станцияларындағы бензин құны энергетика министрлігі белгілеген шекті бағалардан төмен болып жататынын да атап өтті. Алматыда 2014 жылы мемлекетке жалған кәсіпкерлік және тіркелуі жарамсыз деп танылған салық төлеушілерден келген залал 45,5 миллиард теңгені құрады. Бұл туралы Алматы қаласы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің баспасөз қызметінен хабарлады деп жазады Қазақпарат. Қазіргі таңда Алматыда тіркелген 29,834 қосымша құн салығын төлеуші кәсіпорындардың 13,623-і 2014 жылдың соңғы 9 ай ішінде қосымша құн салығын төлемеген. Ал олардың айналымы 4,152,014 теңгені құрады. Салықтық зерттеу нәтижесі бойынша 2014 жылы 4,518 компанияның заңды мекенжайында жоқ екендігін аталды. 1,848 салық төлеуші кәсіпорын қосымша құн салығын төлеу бойынша есептен шығарылды. Жалпы 2014 жылы жалған кәсіпкерліктен және тіркелу жарамсыз деп танылған салық төлеушілерден келген залал 45,5 миллиард теңгені құрады деді Алматы қаласы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті жетекшісінің орынбасары Жайдар Үңкарбаева.